Ассаламу алейкум. Бірлік болмай, тірлік болмас деп аталарымыз бекер айтпаған. Негізінде олар білген. Қазірде әлемдегі кейбір елдер біріккісі келеді, бас қосады, келіссөздер өткізеді. Енді біреулері бірігудің пайдасын түсінгенімен, сен тимесең, мен тиме дегендей бірікпейді, бірігуге асықпайды да. Бірақ әлем ықпалдасу үдерісіне басымдық беруде. Өзара бірігіп жатқан мемлекеттер ең алдымен қандай мәселелерді шешуді көздеп отыр. Досы көпті жау алмайды дейді қазақта. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев атамыз өте керемет, саясат өте керемет, бізге жастарға өте қатты ұнайды. Біріншіден басты мәселе ойлаймыз терроризммен құрту қазіргі басты ғасыр дерті, 21-ші ғасыр дерті. ИГИЛ, ДАИШ сол мемлекеттердің көзін құртады деген ойдамыз, ең басты бас қосулары. Екіншіден экономикамызды көтеру. Үшіншіден қазір ашта қалып жатқан, ашықтан өліп жатқан Африка елдері бар. Соларға көмектесер деген ниетте бірігіп жатыр ма деп ойлаймыз. Ал енді ықпалдастық болғанда біз әрқашанда шетелсіз, басқа мемлекеттерсіз өмір сүру мына заманда мүмкін емес. Томаға тұйықтық, натурализм бізге болмайды. Сондықтан да біздің елбасымыз қазір бүкіл әлемді аралап осы елімізге, мемлекетімізге, жұртымызға қалай пайда келемін, қандай жақсылық әкелемін деп күндіз күлкі түнде ұйқысынан айырылып іздеп жүр, жұмыс істеп жатыр, үлкен саясаткер. Қазақ елі ықпалдасуға ерекше мән берген мемлекеттің бірі. Халықаралық ынтымақтастық экономикамызға және қарапайым тұрғындарға қандай мүмкіндіктер береді? Негізінен біздің негізгі қарапайым тұрғын ретінде айтарым, менің көріп білгенім, яғни ол президенттің негізгі мақсаты экономиканы яғни әртараптандыру, сонымен қоса яғни елге инвестиция тарту негізгі, одан кейін сауда саттықты ары қарай жандандыру деп есептеймін. Яғни осы бағытта жұмыстар жүргізіліп жатыр. Яғни үкіметтің негізгі ұстанған бағыты осылай. Негізгі осы елдерден, яғни біз инвестицияны дұрыстап дер кезінде тартылатын болсақ, осы кризис кезде яғни біздің экономика ары қарайда ешқандай кризистен аман шығады деген ойдамыз. Евразиялық одақ құрдық, жақында Ресей мен Беларусия мен Қырғызстан қосылды. Үлкен бір келісімге қойылып жатыр, экономикамыз алға жылжып жатыр осының арқасында. Ресей менен қазір жалпы жаңалықтардан да естіп жатырмыз, экспорт, импорт көлемдері артып жатыр. Әрине бұл біздің экономикамызға жақсы әсерін тигізеді. Иә, елбасының бастамасымен Еуразияда жүзеге асырылған ғасыр жобасына 2 жыл болады. Осы уақытта Еуразиялық экономикалық одақтың аясы кеңейді. Енді шетелдің өзге мемлекеттері де одаққа мүше болғысы келеді. Негізінде саусақ бірікпей, ине ілікпейді. Міне, өзіңіз қараңыз, тәуелсіздік алғалы 25 жылдың ішінде біз қанша дамып алға кетіп қалдық. Бізбен бірге тәуелсіздік алынған бұрынғы СССР-дің мемлекеттерін қараңыз, бәрі Алатайдай бөлініп бір-бірімен іштегі азамат соғысы, басқа түрлі шаралар, немесе басқалармен бір алапаттар келіп, өздерімен өздері берекесі кетіп, өте құлдырап кетті. Бізде ең басты елдің тыныштығы, елдің берекесі. Бізде көп ұлтты мемлекет, көп ұлтты мемлекеттің басты мақсаты бірлік, тыныштық. Ал біздің саясатымыз жан жақты. Әлемнің әр мемлекетімен әр түрлі қарым-қатынаста болып, саясат ұстап, сол арқылы экономикамызды, елімізді, жұртымызды дамыту. Жалпы қазіргі глобалдық дүниеде интеграция негізгі мәселе болып танылады. Дүние жүзінде ондай одақтар көп. Америка континентінің өзінде нафта деген одақ бар. Оңтүстік Америкада олардың өзінің одағы бар, өздеріңіз білесіздер. Мына жақта БРИКС деген одақ бар, Тынық мұхит одақ бар. Олардың барлығының себебі сауда керек. Ашық кеңістік керек. Әсіресе көрші мемлекеттердің арасындағы сауда-саттық өте пайдалы. Картаға қарасаңыз, Қазақстан теңізге шығатын жолы жоқ, те материктің ортасында тұр, Азияның дәл ортасында. Сондықтан еркін көршілерге шығып сауда-саттық жасау біз үшін өте қажет. Мына жағымызда Қытай, мына жағымызда Ресей, басқа елдер бар. Сондықтан интеграция, жаңағы Евразиялық экономикалық одақ біз үшін өмірде қажет. Сіздерде де парсы шығанағының елдерінің арасында қарым-қатынас бар. Сондықтан біздің Евразиялық одақ араб елдерімен еркін қарым-қатынас жасауға мүдделі. Бұны тек қана экономикалық одақ деп санау керек. Саяси бұның ешқандай астары жоқ. Төртеу түгел болса,
түбі де өкілет. Аман болайық.